Сәлем, YouTube арнасының көрермендері! Сіздерменен бірге мен, Диас Нұрғалымов. Бүгін біз Инстаграмда лайк табу жолын қарастырамыз. Ол үшін Инстаграм жүйесіне кіреміз, өзіміздің жекеменшік аккаунтымызға кіреміз, кез келген суретке кіреміз. Мысалға түрде кез келген бір сурет алайық. Келесі жерде бізге скрипт қажет. Ол үшін төменде берілген ссылка бойынша кіреміз. Ең бірінші ссылканы копировать етіп аламыз, жаңадан вкладка ашып, сол жерге қоямыз және жұлдызшалардың орнына біздің суреттің URL адресін копировать етіп қоямыз және Enter кнопкасын басамыз. Келесі жерде Ctrl F кнопкасын басамыз, медиа деп іздейміз. Келесі жерде бізде медиа ID деп шығады. Сол жерде осы жазбаны копировать етіп алуымыз тиіспіз және келесі скриптті копировать етіп аламыз. Ол жерге тағы да жаңадан вкладка ашып қоямыз. Мына жерде жұлдызшалардың орнына медиа ID деген жерде мына берілген сандарды копировать етіп, осы жерге қоямыз, Enter кнопкасын басамыз. 0 деп шығуы қажет. Сонымен, көрейік, бізде 32 лайк. Страницаны обновлять етеміз, біраз тосуымыз қажет. Егер істемеген жағдайда қайтадан осыны қойып, қайтадан обновлять етеміз. Лайк көбею үшін кейбір кезде страницамызды обновлять етуіміз қажет. 1 минут уақыт өтті. 1 минут уақыттың ішінде, өздеріңіз көріп отқандай, 55 лайк жиналды. Тағы да страницамызды обновлять етіп көрейік. Міне, 56 лайк жиналды. Осылайша, міне, лайктарды жинауға болады. Егер де кейбір тоқтап қалған жағдайларда страницаға кіріп, мына жерде қайтадан обновлять етеміз. Өздеріңіз көріп отқандай, лайк автоматты түрде бізге қосылып жатыр. Міне, осылайша Инстаграмда лайк жиналады. Егер ұнаса, лайк басыңыздар, менің арнама тіркеліңіздер. Сау болыңыздар!